Сәлеметсіздер, қымбат көрермендер, сіздер IT сервис KZ каналын көріп отырсыздар. Бүгін бізде ремонтта бүгін телефон iPhone 5s не болмаса 5 деп айтсақ та болады. Телефон қандай мәселемен iPhone? iPhoneға жаңадан iCloud ашу керек екен. Егер сіздер iCloud ашуды осы уақытқа дейін білмеген болсаңыздар, онда осы видеода iCloud'ты тегін қалай ашуға болатындығын көретін боласыздар. Онда сіздер iPhoneға кірген болсаңыздар, ол жерде настройкаға кіресіздер де, және интернетке қосылған болу керек телефондарыңыз. Одан кейін вход на iPhone дегенге басасыздар. Ол жерден нет Apple ID или забыли его дегенге бір рет басып, ол жерден создать Apple ID дегенді таңдайсыздар. Және мына жерде дата рождения дейді. Сіз өзіңізге ашсаңыз, жылыңызды қоясыздар. Қай жылғы туылғансыз? Яғни мен бұны кәдімгі клиентке жасап жатырмын, сондықтан клиенттің жылын күнін қоямын. Июнның 13-і деген болатын. Яғни маусымның 13-і 2003 жыл туылдым деді. Осылай жылдарыңызды қойып болған соң, туған күннің айыңызды, одан кейін далияны басасыздар. Мына жерге аты жөндеріңізді жазасыздар. Асхат Тоқтасын болып қалды. Енді бұл қазақшаға келтіріп жазғанын түріміз. Бұл жерден дален басасыздар. Одан кейін бұл жерде екінші қатар получить бесплатный email iCloud деген таңдайсыздар. Мына жерге iCloud-ты жазасыздар. Яғни сіздің емайліңіз, яғни учетный записіңіз қандай болғанын қалайсыз, соны жазатын боласыздар. Асхат 03 KZ. Қазір кішкене уақыт тоқтата тұрсам. Кешіресіздер, клиенттер мазалап қалған еді. Мына жерге iCloud-тарыңыз жазасыздар. Мен жағдайымда Асхат 03 KZ деп жаздым. Далее. Адрес электронной почты уже занят дейді. Онда бұл, яғни Асхат 03 KZ деп аша алмайсыз деп тұр. Сондықтан біз окей дейміз де бұл жерден. Бұл жерге кішкене өзгеріс енгіземіз. 03-тің орнына 13 деп көрейік. 13 KZ. Даляны басасыздар тағы. Енді бұл iCloud бұндай электронный адрес бос екен, сондықтан создать email деп шығады сіздерді. Сіздер соны басасыздар. Және мына жерге парольді жазамыз. Енді осы жерде бір ескере кететін жағдай. Парольді келген кезде сіздер жазуды асықпаңыздар. Үй кнопкасын, домой кнопкасын басып, заметкеге жазыңыздар. Мінеке қазір заметкеге кіресіздерден далее және не сейчас. Және мына жерге сіздер жазбақшы болған парольдарыңызды жазыңыздар. Мысалға QWERTY деп жазады адамдар көбінше. 1, 2, 3, 4, 5. Осылай жазылған соң, үстінен басып тұрсаңыздар, выбрать все деген шығады. Выбрать всені басып, скопировать дейсіздер де. Мына жерге бір басып жібересіздер. Готованы басып, заметкеге басасыздар. Және домой кнопкасын, үй кнопкасын тағы бір рет бассаңыздар. Яғни біз бағанағы заметкедегі мынаны пароль қылып алайын деп жаздым. QWERTY 1, 2, 3, 4, 5. Осыны көшіріп аласыздар да. Домойды басып, настройкаға қайттан кірсеңіздер, мына жерде пароль подтвердить деп тұрады. Парольдің үстіне ұзақ уақыт басып тұрсаңыздар, былай лупа шығады, одан кейін вставить деген шығады. Вставить етсек, мына жерге QWERTY 1, 2, 3, 4, 5 деген пароль болып енгізіледі. Одан кейін подтверждение деген жерге де тағы соны басып тұрып, вставить десеңіздер, пароль екеуі бірдей болады. Және даляны бассаңыздар, ары қарай парольдарыңыз дұрыс болып, сәйкестеніп кіретін болады. Енді пароль енгізілді. Сіздер далее деп кетесіздер. Енді мен бұл жерге қазір QWERTY емес, басқа пароль қоямын. Сондықтан ол парольді мен көрсете алмаймын. Басқа пароль қоятын кезде басқа парольді қойған соң жалғастырсақ видеоны, өйткені ол клиенттің паролін сіздерге көрсете алмаймын. Мінеки достар, бұл жерде мен басқа пароль жазатын болдым. Мінеки вставить. Енді далені басасыздар. Жаңаға оны мен заметке кіріп не үшін көрсеттім, өйткені пароль жазғанға ыңғайлы болсын дедім. Енді мына жерде
контрольный вопрос деп кейбір айфондарда шығады, кейбір айфондарда телефон номерді тіркеңіз деп сұрайды. Егер телефон номері сұраған болса, телефон номері өзі автоматты түрде шығып тұрады. Егер автоматты түрде шықпаса, телефонда тұрған номерді жазасыздар. Осы айфонда тұрған номерді жазасыздар. Оған SMS келеді, яғни iCloud сол номерге тіркеледі. Енді мына жерде номерге емес, бізге контрольный вопрос дегенді сұрап тұр. Біз бұл жерден вопросқа таңдаймыз. Имя лучшего друга детства дейді. Ответке біз былай жазамыз. Дос бір. Далее дейсіздер. Екіншісіне. Работа вашей мечты дейді. Бұл жерге де қайтадан солай дос бір емес, дос екі десек болады. Яғни өздеріңіз ұмытпайтын контрольный вопросқа ответ қойғандарыңыз дұрыс болады. Және бұны да жазып алғандарыңыз өте керекті. Дос екі мінекей. Екінші контрольный вопросқа. Үшіншісіне қандай қалада сіздің әке-шешеңіз кездесті дейді. Бұл жерге біз тағы да дос дейміз, бірақ үш дейміз. Дос үш. Далее. Бұл жерден принять дегенді таңдайсыздар. Принять. Неге қазір iPhone-ға iCloud жазылып жатыр, ашылып жатыр. Қазір кішкене клиенттер келіп жатыр екен, мен видеоны кішкене тоқтата тұрсам, достар, ары қарай жалғастырамыз. Мінекей достар, клиенттер шалықтып болды, кешірім сұраймын. Вход в iCloud деп сұрайды. Мына жерде және Safari және ваши данные Safari на этом iPhone будут выгружены объединен. Яғни iCloud-пен бірігеді деп сұрап жатыр. Бірігеді деп сұрап жатыр. Бұл жерде сіздер объединить десеңіздер болады, бірақ мен не объединить деймін. Өйткені маған ол керек емес қазір. Сіздер объединить дегенді таңдайсыздар. Мен не объединить дегенді. Яғни бір-бірінде қалай десек болады, жалғау ма, жалғастыру десек те болады. Ол маған қажет емес қазір. Сіздер бірақ объединить дегенді таңдайсыздар. Кішкене күтесіздер қазір. Мінекей, Асхат тоқтасын, бізде ашылды. iCloud ашылды. Енді біз енді келесі істейтініміз, бағана айтқанымызда App Store-ға жазуымыз керек болады. Асхат 13 KZ. Енді біз App Store магазинге ашамыз. Мына жерде выключен деп тұр бізде. iTunes Store, App Store деген соған басасыздар. Және мына жерде осы Асхат тоқтасынмен жалғастырасыз ба, жоқ әлде Асхат тоқтасын емес, басқаша қылып ашасыз ба дейсіз деп сұрайды. iPhone-бізден біз далее дейміз, дальше дейміз. Осы Асхат тоқтасынмен магазин ашамыз дейміз. Енді мына жерге парольді жаз дейді. Бағанағы парольдарыңызды сіздер басып тұрасыздар да, вставить етсеңіздер, басында заметкіден көшіріп алған парольдарыңыз осы жерге түседі де, войти деп бассаңыздар, бұл парольмен кіріп кетеді. Этот iPhone ID еще не использовался в iTunes Store дейді. Просмотреть дегенді басасыздар сіздер. Енді бізді мына жақта магазиннің баптауларына жібереді, яғни настройкаларына. Кішкене күтесіздер. Енді мына жерде бізде Қазақстан деп тұр. Біз Қазақстан емес, негізінде біз Россия деп таңдасақ дұрыс болады. Неге? Себебі Россия десек, біз Қазақстанда қалып кетсе, телефонда енді қазір қалай болды мен білмедім, бірақ есімде жоқ. Бірақ мен магазинді Россия деп таңдайтынмын. Себебін не үшін? Себебі магазин сонда орысша болады. Яғни загрузка, обновить деген сияқты нәрселер шыққан кезде, ал қазақшаға қойсақ, қазақшада Қазақстан әлі неге кірмеген ба, iCloud-тың несіне, тізіміне ағылшынша болып кетеді біздің магазиніміз. Мына жерде принять положение условия дегенге былай қосасыздар да, далее дегенді басасыздар. Нет деген жерде ол тұра береді, яғни кредитный или мобильный телефон, яғни ол бесплатно бізде тегін ашып жатырмыз. Нет дегенде тұрады. Енді ат жөніңіз, улицаға кез келген атын, ненің атын жазсақ болады. Менің жағдайымда ол Абай. Улицаға көше дей саламыз.
дала, абай. Мына жерге индекске 1-ден 6-ға дейін болған санды жазсаңыздар болды. 1 2 3 4 5 6. Телефонға кез келген санды жазсақ болады. 0 9 7 6 5 4. Мына жерден готово. Далее. Apple ID создан дейді. Продолжить. Continue. Бірақ сонда да ағылшынша болып тұр қазір. Біз мына жерге іздеуге WhatsApp деп жазып көрейік. В десек WhatsApp шықты. WhatsApp тартылып қойылған екен. Енді онда біз бұл жерге VK деп көрсек. Ол да тартылып қойған дейді. Telegram ондай болса. Telegram. Ол сұмдық қой, барлығы тартылып қойыпты ғой. Олай болса біз Altel деп көрейік. Altel. Мінекей Altel тартылмаған екен. Соған басамыз. Get, яғни скачать. Яғни мына жерде айтып жатыр, сіздің тұрған жеріңіз Қазақстан, мына жерде біз Россия деп тұрмын. Окей дей саламыз, жарайды. Артқа қайтасыздар да. Настройкаға қайттан кіріп, настройка, мына жақ төменге түсіп, настройканың ішінде App Store деген бар. Соған басасыздар. Программа деген қосасыздар. Мынаған бір рет бассақ, просмотреть Apple ID қайтадан басамыз. Қазір жалғастыратын боламыз видеоны. Мына жерде мінекей қайтадан парольді сұрайды. Пароль сұраған жерге сіздер басып тұрып, қайтадан жаңа жазған пароль жазамыз. Сайген айн. Окей. Бұл жерде отмена. Поиск. Мына жерге WhatsApp. Altel. Altel десе алайық. Мінекей Altel. Altelға басасыздар. Загрузить. Установить. Және мына жерге пароль сұрайды сіздерден. Қазір парольді жазамыз. Вставить. Войти. Окей, готово. Қазір мына жерден бізде Altel жүктеледі. Және сіздерден запрашивать пароль дейді. Бұл жерде сіздер басасыздар. Запрашивать через 15 минут деген, 15 минут деген басасыздар да. Қазір загрузка болып жүктеліп жатқан кезде қараңыздар. Үй кнопкасын басып, настройкаға қайттан кіресіздер де. Кішкене загрузка болып жатыр. Кішкене тоқтатып тұрсам. Мінекей қазір настройкаға қайттан кіріп, iTunes Store, App Store, обновление дегенді қосып қоя салған дұрыс. Және настройка пароль деген жерге кіресіздер де. Запрос пароля дегенге басасыздар. Бұл өшеді қазір. Және келесі сіздер келесіде бір приложение, бір ойын болсын, не болса да App Store'дан тартатын кезде сіздерден пароль сұрамайтын болады. Сондай-ақ телефонда мінекей саусағыңыздың ізімен ашылады ғой телефондар, яғни опечатка деп жатамыз. Ол iTunes Store'ға да қосып қойсаңыздар болады. Олай қосасыздар да. Яғни не қоюларыңыз керек болады. Опечатка. Мына телефонда қазір опечатка істемейтін сияқты. Телефонда ашып, құлтап ашқанға және iTunes Store'дан, App Store'дан приложение тартқанға қолдансаңыздар болады опечатканы. Назад, артқа қайтамыз. App Store, iTunes Store. Мына жерде пароль өшіріліп тұр қазір. Запрос пароля дейді. Сонымен артқа қайтасыздар да, қазір тағы бір тексеріп көрейік. App Store'ға кіріп, басқа бір нәрсе тартамыз. Мына жерге Viber дегенді көрсек, бұл тартылмаған шығар. Мінекей загрузить. Установить. Мінекей пароль сұраған жоқ бізден.
жастарға болмайды деп жатыр енді. Окей, яғни бұл телефонның егесі 2003 жылғы жігіт, сондықтан оған болмайды деп жатыр. Бірақ мінекей қараңыздар, пароль сұраған жоқ, бұл жерден тартылып жатыр. Біз оған қажет емес, ол бізге Viber, мен сіздерге көрсету үшін. Окей, керек емес. Сол сияқты сіздер керекті заттарыңызды осы жерден қайтадан іздеп жүктей берсеңіздер болады. Мінекей бізде App Store мен iCloud ашылды телефонға. Мінекей iPhone 5, яғни 5S, 5S деп айтып жатамыз. Яғни сіздер IT сервис KZ каналында болдыңыздар. Егер видео сіздерге ұнап, пайдасы тиген болса, лайк басып каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса қалдырыңыздар комментарияға, біз оған міндетті түрде жауап беретін боламыз. Біз сіздермен сау сәлеметте болыңыздар деп қоштасып қаламыз.